Міндетті ораза. Рамазан айының шуақты күндерінің бірі еді. Барлық ауыл тұрғындары ауыз бекітіп, кешкі ауыз ашарға дайындалып жүр. Солардың ішінде Әли деген кісі бар еді. Ол көп жылдан бері ораза тұтып жүрген, бірақ бір кемшілігі оразасын өзгелерге міндет қылатын. Бір күні ауылдың жастары мешіттің алдында әңгімелесіп тұрған. Сол сәтте Әли қастарына келіп: «Әй, сендер не қып жүрсіңдер? Ораза ұстап жүрсіңдер ме?» деп сұрады қатаңқы дауыспенен. Жастардың бірі қысылып: «Я, кейбіріміз ұстап жүрміз, кейбіріміз әлі ниет етпедік» дейді. Әли қабағын шытып: «Ораза ұстау парыз. Мен сендер сияқты кезде бірде-бір күн қаза жібермейтінмін. Қазір де аузым берік, ал сендер болмашы сылтау айтып жүрсіңдер» деп басын шайқап реніш білдіреді. Жастар үндемеді. Арасынан біреуі байыппенен жауап береді: «Аға, сіздің ораза ұстағаныңыз өте жақсы, бірақ оны басқаларға міндет қылып, өзіңізді олардан жоғары қою дұрыс емес қой. Әркімнің жүрек тазалығы мен ниет маңыздылығы емес пе?» Әли сәл ойланып қалады. Жас жігіттің сөзінен өзінде бір кемшілік бар екенін сезгендей болады. Бірақ мақтаншақтығын жеңгісі келмей: «Мен сендерді тура жолға салайын деп жатырмын» деді. Сол сәтте ауылдың қарт молдасы жанынан өтіп бара жатып: «Балам, ораза тек ішіп жеуді тыйым салу емес. Мінезді, жүректі тазартып, сабырлы болу. Егер оны міндет қылып басқаларды ренжітсең, шын ықыласың қайда қалады?» дейді жұмсақ үнменен. Әли үндемей қалады. Өмірінде алғаш рет біреулер оған шындықты айтып тұрғандай көрінеді. Сол күннен бастап ол оразасын өзгелерге міндет қылмай, сабырлық пен шынайылыққа мән бере бастайды. Ораза бұл тек ашығу емес, рухани тазару. Егер адам оны мақтан үшін ұстаса, немесе өзгелерге міндет қылса, оның сауабы кеміп, шынайылығы жоғалады. Ең бастысы жүректегі тазалық пен Құдайдың разылығы үшін жасалған амал.